Шымкентте 9 жасар баланы отырба қағып кетті. Қайғылы оқиға таңғы сағат 7:30 шамасында болған. Астана Сарыағаш бағытымен жүйткіп келе жатқан жолаушылар пойызы қала маңында жас жеткіншекті соғып кеткен. Салдарынан 3-ші сыныптың оқушысы оқиға орнында жан тәсілім етті. Баланың сөмкесіне салынған оқу құралдары темір жол бойына шашылып қалыпты. Соған қарағанда оқушы сабаққа бара жатқан болуы мүмкін. Оқиға айналаға әлі жарық түсе қоймаған, таңғы алакеуімде болғандықтан электровоз жүргізушісі баланы байқамай қалса керек. Төтенше жағдайға байланысты бағытта поезд 10 минутқа тоқтады. Қазір осы оқиға бойынша желілік ішкі істер қызметкерлері тергеу амалдарын жүргізуде. Осы оқиға бойынша арнайы тексеру жүргізілді. Тексеру барысында жасөспірімнің темір жолды белгіленбеген жерден кесіп өткендігі анықталды. Сондай-ақ жасөспірім тұратын тұрғын үйдің сол темір жол бойынан 10-15 метр ғана жерде орналасқандығы анықталды.